Жылылық пен мейірім шуақ шашқан 8-ші наурыз мерекесінде павлодардың қыз келіншектері құрметке бөленді. Әсіресе алтын құрсақ аналарға көрсетілген қошемет ерекше. Облыс әкімі Болат Бақауов президент жарлығымен көпбалалы аналарға күміс алқа және алтын алқа табыс етті. Атап өтерлігі, соңғы кезде дүниеге 6 және одан да көп бала әкелген жас аналар қатар артып отыр. Солардың бірі Бақытгүл Серімова. 34 жасында 6 балаға жарық дүние сыйлаған аяулы жан қызмет пен отбасы тірлігін қатар алып келеді. Старшей дочке сегодня исполнилось 17 лет. Менің үлкен қызым 17-де, ең кішкентай баламның жасы бірден асты. Бүгін күміс алқа алып жатырмын. Мен бақытты жанмын. Келешекте алтын алқа алуға келемін. Көңіл күйіміз бәрі жақсы. Қуаныштымын. Толқып тұрмын кішкене енді. Қуанышымызға шек жоқ. Балалар үйі базар дейді ғой. Әр баланың өз ырысы өзінде. Жастарға айтарым енді, бір бала, екі баламен шектелмей, ары қарай мына Қазақстанның халқын көбейте берсін.